Назарбаев зияткерлік мектебінде білім берудегі зерттеулер ақыл ойды дамыту арқылы әлемді өзгерту атты ғылыми педагогикалық конференция өтті. Жиынға білім беру саласындағы жетекші педагогтар мен сарапшылар қатысып, оқудағы тың әдістерді талқылады. Конференцияға Көкшетау қаласының Назарбаев зияткерлік мектебінің директоры мен педагогтары арнайы келді. Қатысушылар жиында педагогтардың кәсіби даму мәселелерін талқылап, білім беру саласындағы соңғы өзгерістер мен зерттеулерді атап өтті. Осы аймақтық ғылыми педагогикалық конференцияға қатысқаныма өте қуаныштымын. Себебі бұл конференцияның бізге қатысты өте мазмұнды, қызықты, жаңа форматтағы жұмыс үлгілерін көрсетіп отыр. Мұнда оқушыларды тәрбиелеу, жаңа заманның білім парадигмасына сай тұлғалық жағынан дамытуға байланысты жаңа әдістермен таныстырып жатыр. Әрине, бұл әдістердің біз біреуін біліп атырмыз, біреуін білмейміз. Болашақта оны өз жұмысымызда қолданып, өзіміздің дарынды балаларымызды, ништің балалары сияқты жақсы дамытуға тырысамыз. Абзал Ақпарлы STEAM KZ компаниясының директоры, тәжірибелі маман STEAM әдістемесі жайлы айтып, оның артықшылықтарымен бөлісті. Мен бүгінгі айтып отырған тақырыбым бұл STEAM әдістемесі жайлы болды. Жалпы біздің компания ретінде біз айналысамыз STEAM-ді, яғни ол кабинетке тәуелді болмау керек деп. Яғни ауыл мектебі болсын, қала мектебі болсын, яғни оларда шектеу болмау керек деп түсінеміз. Яғни осы қарапайым заттарды қолдана отыра мұғалімдер жаңағы сабақты жүргізуде осыны тоқтатпай ары қарай айналыса беру. Мысалы, бізде кабинет жоқ, анау жоқ, мынау жоқ деп мұғалімдер көп нәрсені шектеліп қалады. Енді біздің мақсатымыз осы мұғалімдерден осындай шектеу, яғни ограничение алып тастау. Сондай ақ қатысушылар постер сессияға да қатысты. Мектеп мұғалімдері педагогикалық қызметтің жоғары стандарттарын көрсете отырып, өздерінің зерттеулері мен әзірлемелерін ұсынды. Аслория Абдулла, Жаннұр Бектұрған, жаңалықтар қызметі.